Мы Казахстан поставили на карту мира. Столица Казахстана – это есть сегодня наш бренд. Астана – алталаштың алтын тәжі. Астана – 21-ші ғасырдағы қала құрылысының озығы. Астана – бейбітшілік пен келісімнің ұлттық идеясы. Астана – инновация мен инвестиция драйвері. Астананың алғашқы авторы – тәуелсіздік. Әлем картасында тәуелсіз Қазақстан пайда болмағанда Астана өмірге келмесе. Бұл елі сүйген, елін сүйген елбасының ерлігі. Биыл егемен еліміздің әкімшілік басқару орталығын Ақмолаға көшіру, яғни республика астанасына ауыстыру туралы заңдық күші бар стратегиялық құжаттың қабылданғанына 20 жыл. Тарихи шешім ел қауіпсіздігін күшейтті. Демографиялық ахуалды жақсартты. Ұлт пен ұлысты бір идеяға ұйыстырды. Табиғаттың, саясаттың, экономиканың өкпек желіне қарамастан 20 жылда Астана ұлттық тарихтың ұлы дәуіріне айналды. Дүниеде болып жатқан жағдайлардың бәрін есептеп жан жақты. Сондай шешімді қиын қыстау кезеңде қабылдап отырған ол әрине үлкен ерлік. Целиноградта 200 мың халық тұратын болса, қазір миллионнан асып кетті. Бұндай үйлер болған жоқ, бұндай ғимараттар болған жоқ. Және де қазір Астана біздің еліміздің ғылыми, мәдениет орталығы болып келе жатыр. Әлемде астаналар 140-тан астам рет көшірілген. Себептері де түрлі. Мысалы, Ресей Федерациясы мен Қытай Халық Республикасында астаналар сыртқы әскери қатерден құтылу үшін ауыстырылған. Ал Бразилияда бас шаһар елдің өзге өңірлеріне экономикалық серпін беру мақсатында көшіріліпті. Жалпы қалаларды, әсіресе астана болуға лайықты шаһарды бағалаудың әлемде қабылданған 32 өлшемі бар. Еуразия төріндегі Астана әлемдік стандартқа сай. Жайлы, интеллектуалды, озық инновациялық шаһар. Бұл біздің емес, шетелдік инвесторлар бағасы. Астана планетамыздағы ең ақылды 50 қаланың қатарында. Яғни, қаланың қауіпсіздік деңгейі жоғары. Ел жүрегі болғандықтан стратегиялық маңызды нысан көп. Саяси жиындар да осында өте. Бірлігі берік ел мәңгі жасайды деген қазақстандық модельдің негізінде қауіпсіз қоғам, қауіпсіз қала, қауіпсіз мемлекет құру идеясы тұр. Білімі терең, рухани бай, экономикалық тұрғыдан қуатты болсақ, жаһандық додада асығымыз алшысынан түседі. Инвестиция тарту үшін ең бірінші инвестордың тілінде сөйлеу керек. Бұған қоса капитал үшін қауіпсіз жағдай керек. Сонда ғана тараптар сенімді серіктеске айналып, инвестиция тасқыны толастамай. Бүгінде қаламызда әлемге танымал өндірістер іске қосылуда. Жалпы шетелдік инвестицияларды тарту мәселесінде президенттің, елбасымыздың рөлі ерекше. Ол кісі осы мәселеге инвестиция, шетелдік инвестицияларды тарту мәселесіне ерекше көзқарасы бар. Бұл мәселені ол кісі тек қана инвестиция емес, жаңа инвестициямен бірге Қазақстанға жаңа технология және жаңа білім келсін деп отыр. Сондықтан шетелдік іссапарлардың ішінде президент көптеген кездесуді өткізеді үлкен ірі трансұлттық компаниялардың басшыларымен. Сол компаниялардың көбінесе шешімдері сондай кездесудің кезінде қабылданады. Қазақстанға инвестицияны саламыз, жаңа технологиямен келеміз, жаңа білімдерді апарамыз дегендей. Астана экономика локомотивіне айналып үлгерді. Инвестициялық климат тартымды. 20 жылда бұнда тартылған инвестиция көлемі 44 есеге өскен. Нәтижесінде 7,7 триллион теңгеге жетті.
бұл шамамен 46 миллиард доллар. Тек биыл 10 айда 685,16 миллиард тенге көлемінде инвестиция тартылған. Инвестиция тартудың негізгі құралының бірі ол біздегі арнай экономикалық аймағы. Яғни арнай экономикалық аймақ ол осы елдің орталығы, әкімшілік орталығы дейміз, Есіл жағалауының сол жағалауы және индустриялық парк. Жалпы осы арнай экономикалық аймақта бүгінгі күні 256 миллиард, 252,6 миллиард тенгені құрайтын 66 өнеркәсіп іске асырылды. Өндірістік саладағы инвестициялық жобаның 44-і қазір жұмыс істеп тұр. Бұл 3000 жұмыс орны, демек 3000 отбасы тұрақты түрде жалақы алып отыр. Индустриалды парктен бөлек Астана Технополис арнайы экономикалық аймағы да құрылды. Бұған қоса Назарбаев университетінің интеллектуалды ұлт қалыптастырудағы жетістіктері де мықты. Озық ойлардың ордасы жақында әлем назарын аудартқан ғылыми жаңалық ашты. Нәр адам өмірін ұзартуға септігін тигізетін сусын. Бұл өнім дәл осы зертхананың ғылыми жетістігі. Шұбат, қымыз, айран сияқты ұлттық сусынның құрамындағы пайдалы элементтерден дайындалған био өнім. Ағзаны тазартып, иммунитетті нығайта. Мамандар оны ұзақ өмір сүрудің бір факторы ретінде қарастырып отыр. Инновациялық өнім нақты зерттеуден өндіріске дейінгі кезеңді қамтитын ұзақ жолды өтті. По нашему метагеному можно... Ағзаны талдау кезінде еліміздің жағрафиялық орналасуына қарай тамақтану мәдениетіне қорытын жасадық. Обаста бұл өнім егде адамдарға арналған еді. Себебі 40 жастан кейін ас қорту мен тоқшектің жұмысын ашарлайды. Осындай детке пребиотиктер мен пребиотиктерден тұратын нәр төтеп береді. Әлемнің дамыған елдерінде тамақтануға қатысты арнайы бағдарламалар бар. Егер Қазақстанға бұл бағдарлама енгізілсе, ұлт саулығы жақсарар еді. Сусын зертханалы клиникалық сынақтардан өтті. Тестілеуге 25 пен 99 жас аралығындағы 180 адам қатысыпты. Сынақ қаладағы ауруханалардың бірінде жүргізілген. Әрі жарты жылға созылыпты. Нәтижесінде ем қабылдаушы пациенттердің ағзасында қан құрамындағы темір мөлшері артқан. Иммунитет көтерілген, тіпті артық салмақтан арылғандар да бар. Мы готовы работать. Біз таза табиғи сүтті пайдаланатын өндіріспен жұмыс істеуге дайынбыз. Биосусынды сақтау мерзімі 7 күн. Әзірге бір ғана компаниямен жұмыс істейміз. Пайдалы микроэлементтерге бай өнім нарықтан импортта сыратынына сенімдіміз. Ұлт жоспарының 64-ші қадамында ғылыми және ғылыми техникалық қызмет нәтижелерін коммерцияландыру туралы айтылған. Ал бұл инновациялық жоба бизнес тарапынан сұранысқа ие болып шықты. Қазақстандық Барыстың қарышты қадам атты жалпыұлттық телекөпір барысында нәр өндірісін президенттің өзі іске қосты. Нәр обладает рядом уникальных свойств. Повышает иммунитет, способствует активному долголетию. Я прошу вас дать старт производству на базе агрофирмы Родина. Покажи нам сначала, где такой важный продукт для всех для нас. Иммунитет повышает, здоровье улучшается. Я хочу сказать, что в цифровом Казахстане, о чем мы говорили, наука играет главную роль. Назарбаев университетінің жер көлемі осы арнайы экономикалық аймағына қосылды. Бұл дегеніміз, бұл жерде шетелдік тәжірибеге сүйенетін болсақ, барлық жерде бүкіл әлемде қазір яғни өнеркәсіп пен ғылымның байланысы. Сол тәжірибені сүйене отырып, осы қараша айында үкіметтің шешімі бойынша, яғни бұл жерде жаңағы ғалымдар, университет ғалымдары өздерінің жаңағы жасаған инновациялық жобаларын тікелей осы индустриялық парктің өнеркәсібінде қолдануға мүмкіндіктер жасау. Қала әкімдігі шаһарды дамыту жоспарында 5 салаға басымдық беріп отыр. Олар құрылыс кластері, туризм, ақылды қала жобасы, халықаралық қаржы орталығы және 5-ші бағыт Астана Хоссити. Осы 5 салаға да серпін беріп, бойына қан жүгірткен халықаралық Экспо 2017 мамандандырылған көрмесі.
Әлемде 200-ден аса мемлекет бар десек, соның 40-қа жуығы туризмнен табыс табады. Тағы 90-ға тарта елдің экономикасында осы сала екінші орында. Астана танымдық туризм орталығы. Бұған бас қаланы танып көрсем деген туристер легінің жыл өткен сайын артуы дәлел. Астана күні қарсаңда шаһарға шетелдіктерді қоспағанда еліміздің өңір-өңірінен келетін ағайынның саны 1 миллионнан асады. Ал халықаралық көрме кезінде сырттан іштен келген адам саны 5 миллионнан асты. Экспо 2017. Мәңгілік елдің төрін жаңа техникалы һәм технологиялар орталығы жаңалықтың жаршысын айналдырды. Мега жоба қуатты Қазақстанның жарнамасын асырды. Инвестиция тарту мүмкіндігіне селеді. Аумағы 45 мың шаршы метр жаңа әуежай терминалы іске қосылды. Жылына 8 миллионға жуық жолаушыға қызмет көрсететін терминал 4 деңгейден тұрады. Төлқұжат пен жүк тасымалын тексеретін 42 кабинет бар. Сондай-ақ посткеңестік елдерде теңдесі жоқ вокзалда жолаушыларға есігін ашты. Тәулігіне 35 мың адам қабылдауға қауқары жететін сапаржай интеллектуалдық басқару желісімен қамтылған. Қызығы Экспо 2017 мамандандырылған көрмесі дағдарыс кезінде экономиканың тұралап қалуына жол бермеді. Қайта қозғаушы күшке айналды. 408 кәсіпорын 414 миллиард теңгенің тапсырысын орындапты. Бұл екі бірдей облыстың бюджеті. 55 мың жұмыс орны ашылған. Дүние жүзі Қазақстанға сенді. Қазақстанға келді. 115 мемлекет. Үш ай бойы осында болды. Онда әрине біздің тарихымызды бұлай болғанда тиімді мемлекеттің тарихында ондай болған жоқ. Ол Қазақстанға, Қазақстанның басшысына сенді деп айтуға болады. Екіншіден олар әрине қорғау келген жоқ. Олар өздерінің ең озық қазіргі заманға сәйкес технологияларын алып келді. Нұр әлем, жаңа идеялар бесігі. Көрме аяқталған мен павильонның есігіне құлып салынбады. Қайта туристік нысанға айналды. Болашақтың музейі деген атауы берілді. Дәл осы жерде жасыл энергетика, IT технология шоғырландырылады. Нұр әлем павильонында екі тақырыптық және үздік тәжірибелер аймағын тамашалауға болады. Әлемнің 13 елінен жеткізілген жаңғыртылған энергия көздері саласындағы 24 жоба ұсынылған. Қаржы орталығын кірісіп жатырмыз жаңа жылдан бастап. Мына осы босаған халықаралық павильондардың орнына саламыз. Келесі жылдың аяғында қаржы орталығы осында көрсетіп жобалап отырмыз. Сонымен қатар көрме орталығы болады. Оған әр облыс өзінің жетістіктерін әкеліп көрсетіп отырады. Оған да кірісеміз жаңа жылдан бастап. Үшіншісі білім орталығы. Экспо 2017 көрмесінің аумағы Астананың ақылды қала технологиясы енгізілген алғашқы аудандарының бірі. Энергиялық шығындарды азайтуға бағытталған бірнеше жоба бар. Ғимараттағы адамдардың санына қарай желдету жүйесі автоматты түрде ауа беруді реттей. Жалпы соңғы жылдары қалада әлемдік деңгейдегі бірнеше қонақ үй ашылды. Премиум класстағы мейрамханалар қала инфрақұрылымына салынған инвестиция. Құрылыс жұмыстарына шетелдік компаниялармен қатар отандық құрылысшылар да қатысты. Шаһарда 12482 орынға арналған 164 қонақ үй бар. 664 орындық 25 хостел жұмыс істейді. Бұған жалға берілетін 18 мың пәтерді қосыңыз. Барлығы ақылды қала жобасы аясында ортақ жүйеге қосылып жатыр. Астана 2050 жылға дейін әлемдегі 10 үздік қалалар рейтингісіне іскерлік, мәдени және Еуразияның ғылыми орталығы ретінде енуі тиіс. Бұл стратегиялық жоспар. Смарт Астана тұжырымдамасы ақылды қалалардың еуропалық үздік үлгісіне негізделген. Құжатта 6 салаға басымдық беріліпті. Олар экономика, қоғам, басқару, өмір сүру салты, көлік және қоршаған орта. Байланыс жеделдетіліп, жеңілдетілген. Қалада біздің логистика өте жеңіл жүру, көшеде жүру ыңғайлы, түнде қауіпсіздік жақсы қарастырылған деп адамға өте қолайлы, жеңіл.
өмір сүру, жүру, қонақ болу. Мысалы, мобильдік приложение Smart Астананы алып келсек, оның ішіне кіріп, осындағы тұрғындарға ғана емес, келген адамдарға өте жеңілді приложениелер бар. Кірсеңіз, әуежайдың, сапаржайдың таблосында қандай маршруттар жазылғаны, мысалы, дәрігерге жазылуға болатын сервистер бар. 30-дан асқан сервистеріміз бар. Интеллектуалды ассистенттер немесе чат-бот. Бұл халық пен жергілікті атқарушы орган арасындағы ақпарат алмасудың жаңа әдісі. Қалалық 109 қызметіне өтінім беру автоматтандырылды. Электрондық пәтер иелерінің кооперативті ЕКСК жобасы бар. ЕКСК деп нені айтамыз? Пәтер иелері кооперативтің жұмыстарын автоматтандырады. Сонымен қатар ЕКСК көмегімен басқарушы компаниялар мен ЕКСК-лардың қаржылық есептерін жариялап қамтамасыз етіледі. Жоба аясында 260-тан астам КСК және 1210 жуық үй қамтылды. Аталмыш жоба жеке инвестициялар есебінен қаржыландырыла. Сондықтан бәсеке күшейіп сапартады. Жаңа технологиялар енгізіп, кооператив жұмысына баға берді. Сондай-ақ, көшедегі ескі шамдарды жарық диодты жүйе алмастырды. Бұл 15 жылға дейін қызмет етеді деген дерек айтылады. Нәтижесінде электр қуаты 60%-ке үнемделмек. Электр жүйесін күтіп ұстауға кететін шығындар азаймақ. Әрі атмосфераға таралатын көмір қышқыл газының қалдығы төмендейді. Жақында жер қатынастары саласына блокчейн технологиялары енгізілмек. Түсінікті тілмен айтсақ, деректер базасы, экономикалық транзакциялардың цифрлық журналы, мемлекеттік мекеме жер пайдалану құқықтарын сату, аукциондарын өткізу тәртібіне жаңашылдықты енгізіп көрмек. Ескертетін жайт, әзірге бұл тек пилоттық жоба. Тағы бір жаңалық, Астана Innovation Challenge стартап шаралар марафоны. Бұл жас инноваторларды шаһардағы бірқатар технологиялық міндеттерді шешуге жұмылдыратын кешенді жоба. Жарты жылда 6 шара өтіп, 1500 адам қатысқан. Жастардың еңбегін бағалауға әлемнің 8 елінен 90 сарапшы тартылды. Қалалық ішкі істер департаментінің жедел басқару орталығы бұл. Шаһар көшелеріндегі көрініс шын астындағы өмірдей. Күніне орта есеппен 2000-нан аса қоңырау түседі. Стратегиялық маңызды нысандар мемлекет есебінен жабдықталған. Ал қала көшелері, тұрғын үй кіреберістері, коммерциялық нысандардағы қауіпсіздікке инвесторлар қаржысы құйылған. Үкімет құрылыс жүргізетін мердігер компанияларға инженерлік инфрақұрылымды жүргізіп, техника орнатуды жүктеп қойды. Жалпы шаһардағы камералар саны 4000-ға жетті. Қауіпсіз қала жаңағы бағдарламасы шеңберінде қаламыз толықтай бейне камерамен жабдықталған. Қаламыздың электрондық картасы. Ол электрондық картада қаламызда орнатылған барлық бейне камералар бейнеленген. Сонымен қатар GPS жаңағы ғаламтор арқылы патрульдерді бақылау жүйесі арқылы барлық полиция күштерін көре аламыз электрондық картада. Полиция орталықтандырылған база арқылы сергек жүйесіне де қосылады. Айтуларынша, бұл жоба қосылғалы жол көлігі оқиғасы 20, ал қоғамдық орындардағы қылмыс 21%-ке төмендеген. Сергек бейне бақылау, талдау және болжам жасау интеллектуалды жүйесі құқық бұзушылықтың алдын алуға бағытталған. Камералар көліктің нөмірлік белгілерін, жылдамдығын, көлік иелерінің тоқтату белгісі мен автобус жолақтарын қиып өткен өтпегенін жылдам анықтайды. Видеонаблюдение Сергек. Это впервые. Сергек мемлекеттік жекеменшік септестік негізінде жүзеге асқан IT жоба. Инвестиция көлемі 8,14 миллиард теңге. Бюджеттік жобамен салыстырғанда инвестициялық шығындары 3 есеге аз. Big Data талдауы тестілік кезеңінде 500 миллионнан астам жазба жиналды. Планшеті бар полиция ереже бұзғандарға қарсы жедел әрекет етеді. Сондай-ақ ауа райын дәл болжау орналған 50 метео және экологиялық арнайы құрылғылардың дерегі де тиісті органдарға жіберіледі. Елордада президент жарлығымен инвестициялық сот құрылды. Шетелдік компанияларға қатысты экономикалық дауларды бірінші сатыда Астана қалалық соты қарайды. Ел экономикасына 2 миллион айлық есептік көрсеткіш мөлшерінен асатын қаржыны құйған компания ірі инвестор болып саналады. Сондықтан олардың ісі бірден жоғарғы сотта таразыланады.
сот билігі тәуелсіз елдің тілегі болса, мемлекет мүддесі, азаматтардың құқын қорғау, қазылардың басты міндеті. Халықаралық кеңес құрамындағы шетелдік мамандар қазақстандық құқық жүйесін озық деп таныды. Қазақстанда құқықтық мемлекетке лайық, конституциялық қағидаларды бұлжытпай орындайтын азаматтар мен заңды тұлғалардың құқықтарын, еркіндіктерін және мүдделерін толық қорғай алатын, толық қанды сот жүйесі қалыптасты деп айтуға әбден болады. Шағымды интернет арқылы беруге мүмкіндік бар. Халыққа ыңғайлы әрі қолайлы болу үшін жасалды. Сандық Қазақстан бағдарламасының шапағаты. Студиялар Skype арқылы да сұрау ала алады. Бұл процеске қатысушы тараптардың уақытын әрі қаржысын үнемдейді. Қазір еліміздегі қылмыстық, азаматтық іс түгел аудио бейне таспаға жазылады. Сот отырысының ашықтығы, сонымен қатар сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға, сонымен қатар сотқа қатысушылардың тәртіпті мінез құлқын көрсетуге өз септігін тигізеді. Қазір кезде бұл аудио бейне жазба бұрынғы қағаз жеткізгіште жазылатын сот отырысының хаттамасымен ауыстырды. Бұл қағаз күйінде дайындалатын сот отырысының хаттамасы ұзақ уақыт дайындалатын. Сонымен қатар оның тараптар кейбір бөлігімен таныспай, оған ескертпе беріп жататын. Қазіргі кезде тараптарға аудио-бейне жазбасы жазылып беріледі. Ешкімнің бұл жөнінде ешқандай наразылық. Яғни бұл айтқанда соттың ашықтығын көрсетеді. Егемендіктің алғашқы жылдары ел билігі алдында үш бірдей міндет тұрды. Тәуелсіз мемлекет құру, жоспарлы экономикадан нарықтық экономикаға көшу, тоталитаризмнен демократияға ауысу. Оңай болмады, бірақ діттеген межеге жетті. Түрлі тар жол, тайғақ кешуді бастан өткерген еліміздің сын сағатында да бірлігі бекем болды. Ұлт болып елбасының жанына топтаса алды. Бодандықтан босап, еңсесін тіктеген қазақ осылайша басшысын қолдап, тарихта алғаш рет қала салды. Қатардағы құрылыс емес, әлем назарындағы қала. Алпауыттар үшін сенімді серіктес, көршілер бой түзейтін Еуразияның алтын тұмары. Шығыс пен батыстың архитектуралық мәдениеті тоғысқан ғажайып шаһар. Астана небәрі 20 жылда геосаясаттағы берік орныққан атаулар қатарына қосылды. Жауласқанды жарастырып, дауласқанды достастыратын білікті бітімгерге айналды. Халықаралық ұйымдар Қазақтың жақұтына әлем қаласы, бейбітшілік қаласы деген бағаларын бере білгерді. Астана қаласында полицейде қызмет істеу, әр полицей үшін бұл үлкен мәртебе, үлкен еліміздің мынау барлық болып жатқан іс-шаралар Астана қаласында өтеді. Сондықтан да бұл Астанамыздың абыройы, күллі еліміздің абыройы. Сондықтан да әр полицей мына өз қызметіне үлкен жауапкершілікпен қарап, антына адал жұмыс істеп жатыр, қызмет жасап жатыр. Мұхтар мамандандырылған батальон командирі. Астанамызға келетін маңызды қонақтардың қауіпсіздігі осы жігіттерге жүктілген. Президент кортежінің басы қасында жүреді. Ұлы мақсаттарға жетелейтін мәңгілік ел идеясы өмірлік ұстанымына айналған. Ұқсамайтын басқаға ерекше қала Астана тәуелсіздіктің тартуы. Ел жүрегі ұлт шежіресі. Жүрегі отан деп соққан 18 миллионның жер ұйығы.